құрметті отандастар бандиттердің ұрылардың мақсаты қандай ұрлау тонау қылмыс жасау адам өлтіру солай емес пе енді сол бандит ұрылармен тоқаев бастаған билікті салыстырайық тоқаев қаңтар айында халықты атуға бұйрық беріп мыңдаған адамдарды өлтіріп өртеп он мыңнан астам адам азаптаудан өтті тоқаевтың астындағы әкімдер депутаттар сот төрағалары прокуратура полиция қызметкерлері тура осы тоқаев бандиттер халықты ұрып соғуда тонауда елімізде толығымен коррупция деген жетіп жатыр бұл бандиттердің билік басында отыруы достар олардың күшті болғандығында емес сіз бен біздің осындай бандиттерді басымызға отырғысып қоюымыздың кесірінен ойлаңыздаршы біздің қазақстанда 20 миллионнан астам адам тұрады ал бұл бандиттер бар жоғы 200-ге жуық осы жүйеге қарсы шыққан адамдарды террорист дейді экстремист дейді түрмелерге қамайды қаншама саяси тұтқындар отыр біздің елімізде мұнау, тоқаев бастаған жемқор билік тұрған кезде ешқандай өзгеріс те халықтың жақсы тұрмысы да болмайды өздеріңіздің көздеріңіз жеткен шығар міне талғарда 16 жасар баланы өлтірді ондай жағдай күнделікті қазақстанның әр өңірлерінде қайталануда себебі бұл бандиттерге халықтың тұрмыс тіршілігі жақсы өмір заңның сақталуы маңызды емес оларға өздерінің ұрлаған миллиардтарын сақтап қалу билігін сақтап қалу маңызды сол үшін қазақстан оппозициясының үйлестіру кеңесі осы бандиттік жүйеге қарсы күресуге шақырудамыз күнделікті эфирлерге шығып халық алдында осылай ағартушылық жұмыспен айналысудамыз біздің қатарымызға қосылыңыздар біз мынау жемқор жүйені жылдам арада құлатып демократиялық еуропа мемлекеттері америка оңтүстік корея япония тәрізді мемлекет құратын барлық мүмкіндігіміз бар қазақстан оппозициясының үйлестіру кеңесіне мынау жемқор жүйені бір жылдың ішінде кепілді түрде құлатып ұлы мемлекет құру үшін 60 миллион евроға жет. 30 миллиард теңге 60 миллион евро деген ойбай көп ақша деп ойлайтын шығарсыздар жоқ бір миллион адам 10 мың теңгеден 5 мың теңгеден ай сайын жинайтын болса үш ақ айда жинап алуға болады біз айтып жатырмыз біздің қазақстанда осы жүйеге қарсы күресуге дайын қорықпайтын адамдар бар тек қана оларды қолдау қажет себебі кредиттері бар квартираның ақшасын төлеу керек бала шаға қайдан тапсам ақша деп жұмыс істеп жүр олар міне осыларды қаржыландырған кезімізде біз мынау жүйені жылдам арада кепілді түрде құлатамыз белсенді болыңыздар достар егер сіздер ой қоя бер, саясатпен айналыспаймын біз үшін шешіп қойған деп отыра берсеңіздер бұл бандиттік жүйе ешқашан қазақстанда өзгерісті жасамайды әрқарай осылай ұрлап тонап отыра береді белсенді болыңыздар ұяшық құрып штапқа байланысқа шығыңыздар қаржыландырыңыздар оппозиция қызметкерлерін сіздер бір миллион теңге салсаңыздар жүз есе көп жүз миллион теңге табатын мүмкіндіктеріңіз бар тек белсенді іс әрекеттің арқасында біз түбі жеңіске жетеміз алға қазақстан